қазақстан республикасының бас прокуратурасының құқықтық статистика және арнайы есепке комитеті мұрағаттық анықтамалар мен әрекетке қабілеттілік туралы мәліметтерді алу функциясы мен таныстырды азаматтардың ыңғайылығы мен уақытын үнемдеу үшін ойластырылғаны жаңашылдық жайлы келесі бейнесюжетте құқықтық статистика және арнайы есепке комитеті қамқор нүкте ғов, нүкте кейзет, ақпарат порталында сот әрекетке қабілетсіз немесе әрекет қабілеті шектеулі деп таныған адамдардың тізімі функционалын іске асырды бұл функционал арқылы азаматтар департаменттің өзіңе хабарласпай егов порталы немесе соң бөлімшелеріне жүгінсе болады госуслугу мы оказываем мемлекеттік қызметтерді біз цон органдары және егов порталы арқылы көрсетеміз Мұрағатты қызметтерді алу үшін міндетті түрде туыстығын растауға жет болады яғни өтініш беруші өз өтіншін қалдыру үшін туы туралы куәліктің көшірмесін көрсетуі тиіс ал өтінш толдыру формасы цон бөлімшелерінде бар департаменттің өзіне хабарласудың қажеті жоқ барлық мәліметтерді порталынан біле аласыздар бұл функционал азаматтардың ыңғайлылығы мен уақытын үнемдеу үшін құрылған бұрындары айлап жүретін өтінішке енді 10 күнге жуық уақыт жеткілікті оказываем в течение 10 дней біз қызметті 10 күннің ішінде көрсетеміз бұрын бұл бір ай уақыт алатын ал қазір күнде жауабын ала аласыз бізде арнайы аналитика орталығы бар сол жерде барлығы тексеріледі одан бөлек депортацияға шырағандардың картасы бар оның үстіне бізде қарағанды облысында орналасқан үлкен Карлак лагері бар және бізге саяси себеппен сотталғандардың балалары хабарласып жүгінеді Айна осындай елуге жуық шағымдар түсіп жатады сервис интернет ресурстарды пайдаланушыларға мүмкіндігінше қысқа мерзімде үйден шықпай ақ сот әрекетке қабілетсіз немесе әрекет қабілеті шектеулі деп таныған адамдар арнайы есепке алу мәліметтерінің болуы не болмауы туралы ақпаратты дербес алуға мүмкіндік береді на сегодняшний день комитетом по қазіргі таңда қамқор нүкте гоф нүкте kз порталында сот әрекетке қабілетсіз немесе әрекет қабілеті шектеулі деп танылған адамдардың тізілімі парағы көрсет. ол жерден қазақстан республикасы азаматтары департаментке жүгінбей алтын уақыттарын жоғалтпай онлайн түрде өздеріне керек ақпаратты ал ала ақпаратты алу үшін қамқор нүкте гов нүкте кзе порталына кіру қажет бұдан әрі сот әрекетке қабілетсіз немесе әрекет қабілеті шектеулі деп таныған адамдардың тізімі бөлімінде жеке сәйкестендіру нөмірі жеке басын куәландыратын құжаттың нөмірі және берілген күнін енгізуі тиіс үш минут ішінде талап ету орны бойынша ұсыну үшін қағаз түрінде басып шығару мүмкіндігі бар анықтама қалыптастырады бұл анықтама электрондық цифрлық қолтаңба арқылы куәландырылған және ресми құжат болып табылады бұл ретте ақпарат тәулігіне бір рет қана талап етілуі мүмкін диас елемес зұлқарнай есмағаев николай шевелев бесін шарна.